Ақтауда сөз бен саз жобасы өткізілді. 9-шы рет ұйымдастырылған жыр думанында жез таңдай жыршылар тамыры тереңде жатқан қазақ өнерінің жауһарларын тыңдарманға тарту етті. Кеште есімдері елеусіз қалған 38 ақынның жырын 38 жыршы жырлады. Абыл Тілеуұлының «Балдай қызды ұзатқанда», Иса Тілембайұлының «Күйкеннен аттанарда», «Күн қайдатты» туындылары мен Мұрат Өскінбайұлының «Байжан батырға атты» шығармалары көрерменнің көңілін тебірентті. Шараға маңғыстаулық жыршылармен қатар Алматы, Түркістан облысы, Сыр, Бесқала өңірі және Астанадан барған өнерпаздар қатысты. Шаңдатып жауым кеттіген, қайырсыз болды жер жамар. 38 жыршыны жырлатып атамыз. Атағы шықпай алған, есінде белгісіз болып қалған. Енді ол Иран асып кеткендері бар, Түркмен, Балқантау, Бесқала өңірінің, Ақтөбе, Астрахан, Атырау өңірлері және Екібастан, Маңғыстау өңірлерінде өткен тағдырлар әртүрлі. Өмірдің тәлкегіне байланысты қым қуыт оқиға болған, соған байланысты көшіп кеткен, басқа болмаса басқа қолап кеткен, амалсыз кеткен аталарымызды жырлатайын деп отырмыз. Енді бұған атақты жыршылар және жаңа оқып жатқан жыршылар, енді тіпті жырға қатысы жоқ техникалық мамандықтың иегерлері, не болмаса көлік жүргізушілері де қатысады.